Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Жетісу арнасының эфирінде тұжырым хабары студияда Алмат Хамид. Хабарымыздың бүгінгі санында мәңгілік ел жастары индустрияға және серпін әлеуметтік жобалар жайында айтпақпыз. Ал студия қонағы осы жобалар бойынша Алматы облысы бойынша жауапты өкілі Жансерік Байденов. Жансерік, студиямызға қош келдіңіз. Жансерік, енді қазір өзіңізде білесіз, түлектеріміз 11-ші сынып бітіріп, мектеп қабырғасынан түлеп шығып жатыр. Енді бұйырса, жаңа жоғарғы оқу орнына тапсырады. Енді қазіргі таңда көп түлектеріміз қандай оқу орнына түсем, қай жерге барып оқиым деп, кейбіреулері грантқа түсем деп жатыр. Енді мынау сіз жаңаға жауапты екі жоба бойынша, енді осы бүгінгі хабарымызға біраз сұхбаттассақ, енді өзіміз айта кетіңізші, мынау мәңгілік ел жастары индустрияға бағдарламасы, бұл қандай бағдарлама? Толықтырып айта кетсеңіз. Жалпы бұл бағдарлама 2014 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауының индустриялық инновациялық дамыту процесі, екінші жұмыссыздық мәселесін шешу және білікті маман даярлау мақсатында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2014 жылы мәңгілік ел жастары индустрияға серпін әлеуметтік жобасын құрған болатын. Жалпы жоба бойынша қазіргі таңда 12546 студент білім алуда. Жобаның басты мақсаты білікті маман даярлау және жобаға қатысты инновация жаңа технологиялы және ел қазіргі таңда дамыған 30 елдің қатарына кіру үшін инновациялық технологияны дамытамыз деп атырғы. Сол мәселесі бойынша білікті маман даярлау мақсатында жалпы мақсаты осы. Енді мынау серпін әлеуметтік жобасында қандай аймақтар жастары қатысып, енді қайда білім алады? Енді осы күнге дейін мысалға ел арасында жүргеннен кейін естіп жүреміз. Мысалға серпін бағдарламасы бойынша, серпін жобасы бойынша тапсыратын болса, ол мысалға осы Алматы облысының баласы болса, ол Қазақстанның басқа бір өңіріне барып тапсырады. Сол жақта оқиды. Жалпы серпін бағдарламасы бойынша жіберуші аймақ ол, яғни 5 өңір: Алматы облысы, Жамбыл облысы, Маңғыстау облысы, Қызылорда облыстары және оңтүстік Қазақстан облыстары 5 аймақ жіберуші аймақ деп есептеледі. Жалпы қабылдаушы аймақ деген, яғни оқытылатын жоғары оқу орындар және бізде арнайы оқу орындары бар. Яғни жоғары оқу орындар 22 жоғары оқу орын бар, арнайы оқу орындар, яғни 54 арнаулы оқу орындары бар. Жалпы серпін бағдарламасы бойынша 9 өңірде білім алып жатыр. Ол бізде осы Ақмола, Қарағанды, Қостанай, Петропавл, солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, Семей, Өскемен қалаларында білім алып жатыр. Сол осы қалалардың ішінде 22 жоғары оқу орындар кіріп отыр. Жалпы жоғары оқу орындардың не себептен осы жоғары орындар таңдады десе, себебі бұл бағдарламаның жоғары оқу орындары білікті маман даярлауға барлық жағдай жасалып жатыр. Яғни технологиялық барлық жағдай жасалған, жастардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында барлық жағдай, барлық осы техникалық барлық жабдықтар білікті маман болуына барлық жағдай қамтамасыз етілген сол жоғары оқу орындарында. Енді мысалға келтіріп айта кететін болсаңыз, енді қандай жоғары оқу орындар аты жөнімен? Жалпы бірінші осы мен сізге айтып отырайын, Қарағанды осы Қарағанды облысын алып көрсеңіз, Қарағанды облысында 4 мемлекеттік университет бар, яғни Қарағанды техникалық университет, Қарағанды индустриялық техникалық университет, Қарағанды медициналық университеттер жатады жалпы. Және Бөкетов, Қарағанды мемлекеттік университеті Бөкетов атындағы мемлекеттік университет жатады. 4 жалпы өз бойынша. Жансерік, енді мынау қазіргі таңда басым бөлігі беріліп жатқан гранттардың қандай мамандықтарға бөлініп жатыр? Қандай енді қазіргі таңда енді біз қандай мамандықтарға тапшымыз, соған байланысты беріліп жатыр ма? Осыны біраз түсіндіре кетсеңіз. Иә, себебі қазіргі таңда бізге қажетті мамандықтар, мемлекетке қажетті мамандықтар, яғни ол техникалық мамандықтар, ауыл шаруашылығы мамандықтары, педагогикалық мамандықтар, медициналық мамандықтарға көбінесе грант бөлінген. Жалпы педагогикалық мамандықтарға
Осы 2016-2017 жылы, 2015-2016 жылғы осы бөлінген грант саны 3162 грант бөлінген. Оның ішінде 1050 гранты, яғни педагогик мамандарға, 243 ауылшаруашылық мамандар, қалғандары техника мамандарға грант бөлінген. А биылғы қазіргі таңда жалпы бізге белгісіз, бірақ жақын арада толық ақпарат айтамыз. Осы қанша грант бөлінген, қай жерде бөлінген барлығын осы сайт немесе әлеуметтік парақшадан барлығын біз жариялаймыз. Егер енді қазір мысалға хабарымызды көріп отырған көрермендер болса, енді көбінесе ауылдың балалары жаңағы грантқа түскісі келеді. Сондықтан да толық ақпаратты білу үшін кімге келу керек, қай жерге келу керек, осыны енді көрермендерімізге мүмкін айта кетсеңіз, осы хабардан кейін мүмкін қызығушылық танытып келіп қатысып сұрап білем деп жатқан азаматтарға. Жалпы серпін бағдарламасы бойынша жоғары оқу орындары қабылдау комиссиясы 23 шілдеден 31 шілде аралығында Ильяс Жансүгіров атындағы мемлекеттік университетті Жансүгіров 220 көшесіне келіп, ғимаратына келіп құжаттарын тапсыруға болады. Құжаттарында ол өзіміздің белгілі 086, 064, яғни 3-те 4 сурет 6 дана, және жеке куәліктің көшірмесі, аттестаттың көшірмесі, және де ұбыты тапсырған сертификаттың құжаттары тапсырылады. Осы құжаттарда ақпараттың барлығын сол жерде алады. Сол жерден алады. Және де осы ақпарат демекші, жалпы ақпаратты бізде қазіргі таңда көбінесе жастарымыз, жалпы адамдарымыз осы әлеуметтік желілер және де сайттардан алады. Жалпы бізде серпін бағдарламасы бойынша болашақ серпін кезет сайтынан алады, және де Алматы облысы білім және білім басқармасының сайтынан алады, және әлеуметтік парақшалары, ол яғни ВК желісі, Фейсбук желісі, Инстаграм, Твиттер желісі, әлеуметтік серпін парақшасы бар. Сол парақшалардан жалпы толық ақпарат алады. Және де осы байланыс телефондарын айта кетейін, жалпы байланыс телефоны 72 82 39 32 05, ұялы телефон 8 707 160 21 95, телефон арқылы толық ақпарат алады байланыс телефон арқылы. Бәрекелді. Жансерік, енді осы уақытқа дейін естіп те жүрміз, енді қоғам мүшелерінің түрлі ойы болады. Енді кейбіреулер айтып жатады мысалға, ой осы жобаға, кейбіреулер айтады мысалға, жол жобаға қатысудың қажеті жоқ, қатысасың түк нәтиже шықпайды деген сияқты. Енді өзіңіз айтыңызшы, енді сол салада жұмыс істеп жүргеннен кейін, осы жобаға жауапты болғаннан кейін жылдан жылға осы халықтың осы жобаға деген сенімі қаншалықты артып келеді? Жалпы осы дерекке мен былай жауап берер едім. Себебі күнделікті жыл сайын құжат қабылдаған кезде бір орынға 7 адам таласып жатыр. Бір орынға 7 адам таласқан, яғни сенімі серпін бағдарламасына. Тек қана серпін біліммен ғана шектеп қоймайды, оның бос уақытын тиімді өткізуге, жастардың ісімен айналысуға көмектеседі, қолдау жасалып жатыр. Яғни серпінмен серпіліс дейді. Яғни елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бағдарламаның жүзеге асуына барлығы жағдай жасалған. Яғни ол бітіргеннен кейін ол бала жұмыспен қамданғысы береді, үй мәселесін шешіп береді дегендей мәселелер қолға алып отыр. Сондықтан ойлаймын, себебі халықтың осы бағдарламаға қызығушылығы да, талапкердің көбінесе көбеюі де осы халықтың сенімі деп санаймын. Жалпы осы бағдарлама, яғни енді жылдан жылға халықтың сенімі артып келеді, артып келеді, тапсырушылар көп, көбейіп келеді. Енді Жансерік, мынандай сұрақ, жалпы серпін жобасы бойынша жаңағы грантты ұтып алып оқып жатқан студенттермен мынау мектепті бітіріп мемлекеттік грантты ұтып алып оқып жатқан студенттердің, екі студенттің айырмашылығы неде? Бірінші, осы бағдарлама бойынша, жоба бойынша ауыл жастары ғана қатысады. Және осы бағдарлама бойынша бізде 80% әлеуметтік аз қамтылған отбасынан шыққан. Яғни ол жетім, көпбалалы отбасы, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларының барлық саласы бойынша осы балалар оқытылып жатыр. Яғни сосын ол тек қана біліммен ғана емес, ол яғни ғылыми, спорт бағыты, өнер бағытымен осы арнайы біздің жобаларымыз бар. Сол жобалармен бізге өзінің ісі бойынша, өзінің
өнері бойынша қатысалады, және де осындай конкурстарға біз жариялаймыз. Ол конкурстарға өзінің дамуы тек қана студенттік өмір ғана емес, яғни ол өзінің бос уақыт тиімді өткізуші бойынша іс-шаралар өткізіп жатыр. Сол іс-шара аясына қатыса алады, көре алады, яғни өзін сына салады. Іскер. Яғни ол үшін бізде серпін іскерлер қоғамдық бірлестігі бар. Сол серпін әрбір жоғары оқу орнының өзінің сайлаған тарханы, яғни ол төрағасы бар. Сол төрағасына жүгініп, ол кісі осы мәселелері бойынша, яғни осы қандай іспен айналысқызды қолдау көрсетіледі сол бойынша. Енді жоба қатысушылары білімгерлермен арнайы іс-шаралар, жобалар қарастырылған ба? Иә, әрине қарастырған. Бағана өтіп кеткен 10 бағыт бойынша бізде Аламан фестивалі деген бар. Яғни ол стартап бизнес жобасы, жайдарман дегеніміз бар, өнер саласы бойынша, дизайнер баласы, спорт байланысы бойынша, мәдени байланысы бойынша 10 бағыт бойынша бізде конкурстар, яғни осы өзін жетілдіру аясында, яғни ол тек қана өзінің жоғары оқу орнында ғана емес, ол яғни республикалық, халықаралық, осы қалалық, облыстық деңгейде өзінің осы форматта бойынша өткізіліп жатыр. Яғни осы жылы біз айтып кетуге керек, яғни республикалық Аламан фестивалі өтті, яғни әрбір жоғары оқу орындарының білікті, яғни әр саласының жеңімпаздарының бәрі республикалық деңгейде қатысты, өте жақсы көрсеткіш көрсетті. Яғни балаларымыз тек қана білім ғана емес, ол өнер де, білімі де, бизнеске де құштарлығы бар екен көрініп тұр. Жансерік, енді мынау сіз жоғарыда айтып кеттіңіз ғой, құжатта қайда және қай уақытта тапсырады деп. Енді бұл шілде айының 23-нен 31 аралығында қабылданады. Ал енді мынау кейбір аудандарда енді бері қарай облыс орталығына келуге мүмкіндігі болмай жатқан азаматтарға сол ауданнан мүмкіндік қарастырылған ба, әлде? Енді оны мүмкіндік қарастырылған десе де, ол біріншіден ол құжатты мемлекеттік комиссия деген бар. Яғни қабылдау комиссиясы мемлекеттік, ол білім және ғылым министрлігі шешіледі. Сондықтан ол жоғары оқу орнында орналасқан, сол себептен ол аудан орталықтарында ол құжатты қабылдау ол заңсыз нәрсе. Сондықтан ол Талдықорған қаласына келіп, міндетті түрде келу керек. Біріншіден не себептен келеді, қандай себебі? Осы Ілияс Жансүгіров атындағы мемлекеттік университет 23 шілдеден бастап құжат қабылданады ғой. Сол құжат қабылданды 22 жоғары оқу орнының өкілдері отырады. Сон ақпарат бері, қандай жалпы бағдарлама бойынша қандай істеріміз бар, қандай мамандықтар грант көбінесе бөлінген, осы мамандыққа сіз лайықсыз, лайық емессіз дегене бар. Және атап өтіп кетейін, жалпы серпін бағдарламасы бойынша көбінесе жағдай жасалып отыр, ол жатақхана мәселесі. Жатақхана мәселесі 4 жыл бойы жатақханамен қамтамасыз етілген. Және де осы шәкіртақымен қамтамасыз, жол ақысы мәселесі бойынша. Яғни сосын бітіргеннен кейін, жоғары оқу орнын немесе арнаулы оқу орнын бітіргеннен кейін, ол кісінің жұмыспен қамтамасыз етіп береді. Осы мәселесі ескере отырып, бағдарлама жасалып отыр жалпы. Енді мынау жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, мынау жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін жұмыспен қамтамасыз етіледі деп. Мынау колледж бітірген білімгерлерде жұмыспен қамтамасыз етіле ме? Иә, әрине, техникалық есептен жалпы колледждерге бағана өтіп кеткенде техникалық мамандықтар. Яғни Қазақстанға керекті, Қазақстанның экономикасын көтеруге техникалық мамандықтар керек. Яғни бітіргеннен кейін сол аймақтағы жұмыс беруші, яғни жұмыс табылса, сол аймақта жұмыс жасауға болады. Яғни ол міндетті түрде жатақханамен қамтамасыз етіледі, яғни немесе тұрғын үй арендасын, жалақысын төлеткізіп береді, яғни және жалақысын көтеріп береді, және осы өзінің біліктін арттыру үшін неше түрлі осы іс-шаралар, яғни халықаралық, республикалық дәрежеде тренингтерге немесе осы квалификация дейді ғой, өз біліктілігін арттыру мақсатында іс-шараларға, яғни нелерге қатыса алады жалпы. Бәрекелді. Енді Жансерік, жаңа жоғарыда өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, мынау білімгердің конкурсқа түскен кезде әлеуметтік жағдай ескеріледі деп. Сонымен қатар, мынау енді білімгер мектеп кезінде оқып жүрген кездегі қандай да бір жарыстарға, мынау ғылыми жарыстарға қатысқан кездегі, мысалы, алған орындар болса, оның барлығы ескеріледі ме? Әрине, әрине. Халықаралық болсын, облыстық болсын, республикалық болсын, жалпы барлық осы олимпиадаға қатысқан, халықаралық барлық неге қатысқандардың бәрі ескеріледі. Оның барлығын есептейтін? Есептейтін, оны білім және ғылым министрлігі, оның барлығын ЦОН, МОН дейді ол, білім және ғылым министрлігі солар шешіледі. Бақ, бәрекелді. Енді, Жансерік, сөзіңді айта кетсеңіз,
Енді жаңа жоғарыда айтып кеттіңіз, бұл жобаға деген халықтың сенімі жылдан жылға артып келетті. Енді осы алдағы өткен 1-2 жылдармен салыстырған кезде, биылға негізі сұраныс қандай болып жатыр? Өткен 2016 жылда қанша білімгер оқуға түсіп кетті осы серпін бойынша? Жалпы 2014-2015 жылы 5000 грант бөлінген. Сол 5000 гранттың барлығы осы қамтылған, яғни бір орынға 5 адам немесе 4 адам конкурсқа қатысса, яғни бір орынға таласса, бір орынға 2015-2016 жылы оқу жолына 3168 грант бөлінсе, соның ішінде бір орынға 7 адам таласқан. Сол бойынша. Ал енді біздің облысымыздан осы жобаға қатысып, қазіргі таңда оқып жатқан білімгерлердің санын айта аласыз ба? Жалпы Алматы облысы бойынша 3500-нан студент білім алуда. Яғни жоғары оқу орындарында және арнаулы білім оқу орындарында. Енді Алматы облысында осы жобаға бойынша қазіргі таңға дейін осы келіп қызығушылық танытып жатқан балаларға статистика жүргізіп жатсыздар ма? Ол күнделікті, яғни білім және осы Алматы облысы білім басқармасының қабылдауында, яғни күнделікті бізде кесте бойынша штаб құрылған. 5-ші маусым айының 2017 жылы бекітілуімен штаб басшысы Сүлейменова Жанна Магданқызы, яғни Алматы облысы білім басқармасының орынбасары, басшының орынбасары сол кісі штаб басшысының кестесіне сәйкес, яғни осы қабылдау өткізеді. Қоғамдық қабылдау, яғни ауданды орталықтарында қабылдау өткізеді, жастар қызмет көрсету орталықтарында қабылдау өткізеді, яғни барлығы осы және де осы ақпарат көздері, яғни бақ өкілдері арқылы ақпарат өткіземіз. Яғни әлеуметтік желілер арқылы ақпарат өткізіледі, яғни өзіміздің байнерларымызды өзіміздің осы вуздарға немесе колледждерге арналған гранттардың барлығын сайттарға, әлеуметтік желілерге салып отырамыз. Сол бойынша бізге хабарласып, телефон арқылы хабарласып, күнде 40 адам, 50 адамдай хабарласып отыр, барлығын сұрап отыр, ата-аналар, талапкерлер күнделікті сұрап, барлығын ақпаратын алып отыр, қатысамыз деп отыр, жылдан жылға ойлап отыр, осы жылы да көп үміткерлеріміз, талапкерлеріміз көп болады деп ойлап отырмын. Бәрекелді Жансерген, хабарымызды аяқталуға аз қалды. Енді өзіңіз осы хабарымызды көріп отырған түлектерге бір айтарыңыз болса, мархабат. Жалпы мектеп бітірушілер және де осы арнаулы білім оқу орындарының бітірушілері осы серпін әлеуметтік жобасы бойынша оқуға шақырамын. Осы бағдарлама тек қана білім ғана емес, ол яғни осы серпін іскерлер, яғни бизнес жобаларын жасауларыңызға болады. Яғни осы кәсіптік бейімдеу мақсатында көмектесеміз, қолдау жасаймыз, жанашыр боламыз деген мақсатпен сіздер, біз серпін тек қана алға ұмтыламыз, болашақтың қалайтын тек серпіндіктер деп ойлаймын. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыздың бүгінгі қонағы болған Мәңгілік ел жастары индустрияға серпін жобасының Алматы облысы бойынша жауапты өкілі Жансерік Байденов. Жансерік, келгеніңізге көп-көп рахмет, істеріңізге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, біз өздеріңізбен эфирде қауышамыз, амандықта, жақсылықта жүдесейік. Сау саламатта болыңыздар.